Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Қазақша контентті қолдап, менің салған видеоларыма лайк басып, пікір қалдыра отырыңыздар. Бүгін шайға өте оңай, дәмді десерт дайындаймын. Жұмыртқаға сүт қосып және ас содасын салып, онда аз-аздан қоса отырып, қамыр илеп аламыз. Қамырды өте қатты болып кетпеу керек. Қамыр илеп болған соң целлофан пакетке салып 20-25 минуттай тындырып қоямыз. Тынған қамырды алып, оқтаумен шетінен айналдыра отырып, жайып аламыз. Өте жұқа етіп жайып шығамыз. Қамырды оқтауға орап, алып ортасынан бөліп, дәл кеспеге кескендей қылып кесіп аламыз. Өте жіңішке етіп кесеміз, себебі майға салып пісіргенде чак-чагымыз үлкейіп кетеді. Сондықтан қалың етіп кеспеу керек. Кесіп болған соң арасын жабысып қалмау үшін осылай қолымызбен шашыратып аламыз. Қызып тұрған майға чак-чакты 30-40 секундта араластыра отырып пісіріп аламыз. Чак-чакты аз-аздан саламыз. Осылай сарғыш болған кезінде алып отырамыз. Міне барлығын пісіріп алдым. Енді піскен чак-чакқа үстіне бал немесе сгущенка құйып араластырып аламыз. Міне өте оңай шайға чак-чак дайын болды. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар және подписаться батырмасын басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.